Салам алейкум. Бүгінгі мавзумыз, нур терапия асосылары. Так, біздер біламыз, хама текшеріш нур диагностикадың ұсулар, бұ ионлаштыручы, ба ионлаштырмайды ген нур текшеріш ұсуларге болынар. Вот именно ионлаштыручы ұсуларге рентгенологик радионуклид ұсулар. Ба бұрда рентгенологик радионуклиды. Вот мы нашу ионлаштыручу сулар, пакат мы диагностика даймаз, нуртерапия дэм туланнады. Демак, нуртерапия, бу ионлаштыручу нурлар юрнанада, геморларна дамулаш кусулы. Нуртерапия сусан хафлы усмалар, хамда айрын хафсыз усмалар, ва усма булмаген касалыкларда куланнады. Ионизация сусдан олар икен ионлаштыручу сузлар, мархамат курып тұрыпсылар. Ионлаштыручы нур атомға тасыр дегенде электрон ұрып шығарар екен, ба бітті атомдан жүрт ион қосылады, шынайқылы, қар бір атомды ионизация болатқа келтіргеннен кейін, олар жүді актив болатта болады, ба организмді түрліче өзгерішілерді олып келер екен. Табиатыға қарап, хама ионлаштыручы нурлар икті ғұрқа бұрында. Бұ квант нурлар, квант нурлар деп, массаге ба зарядка иге болмаген электромагнит тебранышлар сопланады. Бу рентген нурлар, гамма нурлар ба тормозланген нурлар. Корпускуляр нурлар. Йоке заряд, йоке массаге иге болген зарачалар окылы. Корпускуляр нурларге тегешле бу турличе манакуревслар нурлар. Бу электрон, позитрон, нейтрон, протон, альфа, бета нурлар, пи мезондар. Олар хаммасы ионлаштыручы нурлар. Демак, ионлаштыручы нурлар, рентген нурлар, бу суны нурлар, рентген трубкада қосылады. Альфа, бета, гамма нурлар, олар табиый нурлар. Ба, бу нурлар радиоактив изотопларны парчаланыш нәтижесінде пайда болар екен. Ба, олардың асосий характеристикасы бу радиоактивлік. Радиоактивлік бу бір элементті бошқасыға өз-өзінен айланышы. Ба ядро турлун холадыге утыша. Джарайон, альфа, бета, гамма нурлар таркатышынан кечар. Радиоактивлікні үлчоу бірлігі беккерел. Бір беккерел бұ. Бір секундта бітті атомы емірліша. Бұ доғыры жүнен кичек үлчоу бірлігі. Шын үшінен амалетті қолланар екен. Бір кило беккерел, бір секундта мингті атом парчаланады. Ба бір мегабеккерел, бір секундта миллионды атом парчаланады. Системадан ташқары радиоактивлікті өлчеу бірлігі бір кюри. Бір кюри. Так, енді рентген нұры, бұл радиомагнит, электромагнит толқын, ба, яны такрорлайман, бұл суны нұр, ба бұл нұр, именно рентген трубкада қосылады. Гамма нур, рентген нурга ниспатан, юқор өтучаның дәрежеге екен, хавода 600 метргече, юмшок тукумыларда 20-41 сантиметр. Ионлаштыручы кобулят лекен чудап бағыз. 1 сантиметрге хаммасы 1 жүрт ион қосылдылар екен. Альфа нурны бізар біламыз, бұл геле гидросы, бұл корпускуляр нурлар. Бұл хам заряд, хам масса гатин, плюс 2, 4 атом массасы. Ин юқоры ионлаштыручы кобулят. Унлап мин жүрт миллиметрге. Хавода лекен өтучанге қараген 5-2 сантиметр, юмшок тукумыларда болса, бір неча микроны тәшкіл етар екен. Бета нурлар, бұл ям корпускуляр нур, ба бета нурлар таркебіге қырар екен, хам позитрон, хам электрон. Өтучанге хавода 20 метрге че, юмшок тукумыларда 1 сантиметрге че. Нейтрон зарядсыз зарядчан. Заряды юг, да, массасы бірге тен. Өтучаныңы юмшок тұқымаларды сантиметр, метрлан. Ионлаштыручы кобулеті бұсы 100 миллиап жүрт миллиметрге. Жүді юқоры ионлаштыручы кобулеті көріптіпсілер бұсылайды. Ба, бұ жадвалда қамма манашу нұрларыны өтучаныңы келдірілген. Так, агарды манашу альфа, бета, гамма нұрларыны юналышыға электрондар көйіксек, то манфи зарядланген электронге тортылар екен альфа нұр. Мұзбат зарядланген электронге тортылар екен электронлар. Ба гамма нұр көрепсілер электронларге тортылмайды.
Yollaştırıcı nurlarda dozimetriyası bu yollaştırıcı nurlar hususiyatlarını, normaydonunu, charakterlovchi fizik o'lchamlarini, nurni modda bilan o'zaro ta'sirini o'rganib o'tgan amaliy yadroviy fizikani bir qismi deb hisoblanadi. Va klinik dozimetriyada asosiy tushunchalar bu quyidagilar: doza, nurlash maydoni, dozimetrik fanton hamda nishon. Va bularga batafsil to'xtalamiz. Demak, yo'llashtiruvchi nurni dozasi bu obyektni nurlash o'lchami hisoblanadi. Quyidagi dozalarga bizlar e'tiborimizni jalb qilishimiz kerak. Birinchi bu yutilgan doza. Asosiy dozimetrik o'lcham bo'lib, nurni o'rta energiyasini moddani massasiga bo'lgan nisbatiga teng. O'lchov birligi Gray sistemasida. Sistemadan tashqari rad 1 Gray 100 radga teng. Keyingi doza effektiv ekvivalent doza. Bu sog'lom organ va to'qimalarni nurlanishini dozimetrik baholash va keyinchalik kelib chiqadigan asoratlarni paydo bo'lish ehtimolini anglatadi. Si tizimida o'lchov birligi zivert sistemadan tashqari 1. 1 zivert 100 berga teng. Va keyingi doza ekspozitsion doza. Foton nurlarini havodagi ionlashtiruvchi qobiliyatini o'lchami. Si tizimida kulon bo'lingan kilogram sistemadan tashqari rentgen o'lchov birliklari. Keyingi tushunchamiz bu nurlash maydoni bemorni tana yuzasidagi nurni kiradigan qismi. Nurlash maydoni bo'lishi mumkin bir maydonni va ko'p maydonni. Marhamat, bu yerda mana shu nurlash maydonni tanlab olyapmiz. Именно сеансдан авалги, мархамат, мана метка куйляпты, кайда нур кыргызар экенбиз, мана шуны биздер албатта центрациясыны авалдан куйлап, белгилеп болушубуз керек. Албатта мана шу нурлаштан авал нурларны дозиметрик фантомларда, или же симуляторда биздер авал көрүшүбүз керек. Мархамат, рак предстательной железы, мархамат, мана шу душону бирда түрлүчө кесимдерде көрөбүз. Bu o'pkani markaziy raki, bu yerda ham turlicha kesimlarda nishonni baholab olyapmiz. Demak, nishon, mana marhamat bu yerda ham, mana bu qizil rangdan nishon, a ko'k rangdan mana shu qancha maydoni, kamda 1 sm atrofdagi maydoni nurlash kerak, именно kiyim metastazlar qolmasligi uchun. Bu ham mana rak predstatilna jinsi. Так, қалқосынан кечіраса қызылонгач ракы, комформ нұрланыш, үш өлчәмі визуализация. Бұсып безіні, комформ нұрланышыны, үш өлчәмі визуализация, ба дозаны тақсынанышы құрсатылды. Так, лекциямызы кейінгі қысыны бұл клиник биологик асослары, нұртерапияны. Так, асосса нұртерапия бұл онкологик қақылысмаларын дамылаштан құнанынлар екен, ва онкологик қасаларыны нұрлаш мақсады ионлаштыручы нұрларыны бевоста ва белвоста тасыр орқалы ұсма хучерларыны юк қылыш. Шу жүмлада ұсмадагі трофик жарайларыны сұлаштырыш юлы білі. И нұртерапияге қаршы курсады маргаргез кірсі. Бұл абсолют қаршы курсмаға тегішлікен генерализациясы, то есть бүтін танаге метастазлары. Нәсби қаршы курсатмаларға тегішілі өткер септик вампикцион қасалықлар. Асоси тізімлер бұл үйрек қон томыр, нафаз, жигер, үйрек қасалықларына декомпенсация өз күшіне ба беморны ұмыми оғыр қолатын сол үшін шок, қолып сқолатларды. Так, мұр терапия асоси құйдағы үшті принципке асосланар екен. Бірінші принципі, бұл патологик учокқа оптимал дозаны беріш. Ikkinchi prinsip atrofdagi organ va tizimlarni minimal zararlanish. Va uchinchi prinsip organizmni himoya kuchlarini stimulovchi tadbirlarni o'tkazish. Va maqsadga muvofiq nurterapiya quyidagi turlarga bo'linar ekan. Birinchidan, radikal nurterapiya. Bu nurterapiya usuli yordamida bemorni maksimal mana shu usma kasallikdan xalos etish. Bu ayniqsa birinchi darajadagi, birinchi bosqichdagi usmalarda qo'llaniladi. Palliativ nur terapiya. Bu
Биморны яшаш болатларыны. Брозгна яхшылаш мүмкінятлар. Качон кулланылады. Конечно, охрыге босқычтаге нур кечерасылар усма касалыгыда. Биморны бізар уже радикал даволап ол олмаймыз. Факатына брозгна умрыны узайтыр оламыз. Мамашыны умрыны, манаш узайтыргенімізден кейіна, броз, манашы яшаш болатлары, то есть, қанайдыр, йому бартарат, белгілеріні бартарап етіш құлылған екен. Симптоматик нұртерапия. Бұл, қайотке қаптық бұрадыген симптомларыны бартарап етіш. Мысал үшін, нафас олышыны осонлаштырыш, оғырсыландырыш, ютубчанлығыны яқшыларды ешкірген, мана бұл симптомларыны зар бартарап етіш үшін құлылар екеніміз нұртерапия. Yine bir-bir bilen ve boşka usullarından bir-birlikte kullanılabilmek için kuyudaki nur terapi usulları farklılamak için. Birinciden bu müstakil nur terapi. Bir neçe nur terapiyanı bir-birlikte utkazılır. Misal için sedipufagini usması da bizler hem tukuma için tukuma için hem uzak distansiyle nur terapiyanı utkazışımız. Следующее. Бұқуш нұртерапия. Комбинациялашкен нұртерапия. Бір вақта қам нұртерапия, қам хирургик нұртерапия. Комплекслы нұртерапия. Бұ нұртерапияна біргәлікті гормонал терапияны құлымдыш. Енді комбинациялаген нұртерапияны арбатты хирургик үсілген біргәлікті құлымдар екен. Демек нұртерапияны бөке операциядан олдың. Yoki operatsiya vaqtida, yoki operatsiyadan keyin qilishimiz mumkin. Boshimga qarab, operatsiyadan oldin nur terapiyasining maqsadi quyidagicha ekan. Birinchidan bu usma o'lchamlarini kichiklashtirish uchun. Keyingi atrofdagi limfa yo'llariga ta'sir qilib, usma hujayralarini tarqalish ehtimolini kamaytirish. Va operatsiyadan so'ng mahalliy retsidivlarning rivojlanishini oldini olish. Ва операциядан олдын нұртерапияны сумма ұчалы дозасы 30-40 градусын ташкелетан. Операция вақтыда мархамат интрабим ПАЭС установкасы білен бұзар қойдаланышымыз мүмкін. Емді операция вақтыда, мұна шу операцион соқасыда ұсыма құджайлар қоп кеткен бұлса, шу аппарат оларыны өндіршіке мүмкінен берілі кен. Операциядан кейін бұл регионар метастаз зоналарының ұсма құджайларының өлішіне олып келіші. Операциядан нұрадикал өлішіні білген қолды операциядан соң нұрләш ұсымта тұқымаларының қолдықларының ұсышыны тұқташы күн өлдемеген. Ихтимол операция давамында олып ташланмаген саратон құджайларының өлішіне олып келіш. Енді радиосезгерлік дегенімізді бұл қандай түсінуші екен? Бұл нұрге нисбаттан тасырчанлықта дәрәжесі. Бұр нысбаттан радиосезгер тұқымала ұсол үшін қон қосыл құлғы үшін. Кенгечке әчәкі петірелесі. Так, половой гармондар, безлер. Радиорезистент кекрар екен ұшшак, нерв, сүйек тұқымасы, пигмент тұқыма. И қарайлар, она құджайласы қандай ұса сезгірліке. Ондан келіп шыққан ұсымайтайын, құт үшінай сезгірлік болар екен. Мархама, мысалы, лимфомада сезгірлігі қор екен. А вот сүйекләрінің ұсы көріп тұрғызда сезгірлігі жүді баст екен нұрген ұстарда. Ба, бұрда көріпсілер. Лимфоид құджайлардан кеп шыққан ұсманы біздер 40-50 грейбілінен давалашымыз мүмкін. А вот саркоманы давалаш үшін 3 барабар дозы қатта керек екен. 100-120 грей. Так, ұсмаларының радиосезгерлігі қачон жоғары болады? Бұл дифференциациясы фаз деген ұсмаларда, тез ұса деген ұсмаларда, митоз вақтыда, кислород шарайтыда, локал ба ұлыми термотерапия ба гипертекемия. Радиорезистент ұсмалар бұл инфильтрация ұлучы ұса деген. Тәркібіде біріктіруч тұқыма бұл кен, йомон васкулизациялашкен ба гипоксия болатындаген. Мархама, электромагнит бұқшылығычы гипертермия сеансында бізар именно радиосезгерлігіні ошығамызда, шуғдан камрон дозамдадан дамылашымыз.
радиопротекция, бұл еллаштыру үшін ұрларыны зарарлы өте тасырыны кәмайтырышке қаратылған қаракетлер. Құсылды тұқыманы гипоксиясы құсылдарлар екен. Кейінгі асосет үшіншіларынан бірі, біз бұны албатты білішіміз керек, бұл радиотерапевтик интервал. Радиотерапевтик интервал бұл ұсыма батыруқтаге тұқымаларыны нұрген іспаттан радиосезгірлігіні барқы. Так, енді нұр терапия методларыға қайсы методлар кіран екен. Бұл нұр манбайына жойлашы нұрланаткен соқаген іспаттан ташқы ба ішке нұр терапия ұсыларыға бұрынар екен. Ташқы нұрланыш методларыға бұл дистанцион, рентген, гамма-терапия, жоғары энергиялар тормозланған нұрлар білен дабылаш, тез электронлар, протонлы, нейтронлы аппликацион терапия ұсынлары ұсынлар. Мархабат, ұзоқ басопалы терапияда, ионлаштыручы нұрманбайдан патологик ұсыма кәтші, масопа 30 сантиметрден 120 сантиметрге бұлыш керейткен, асусан, шқұр жойлашкен юмон сфаты ұсынманы ұнанылады. Дозаның максимумы, біздер мана бұны рентген нұрларда көріяміз, ана 100 астан бұл әткен болса, гамма нұрларда 0,5 сантиметр шқұрлікті, ба юқоры энергиялы тормызланген нұрларда болса, 10 сантиметр шқұрлікті көзатылар екен. Аппликацион гамма ба бета терапияларыны фарқылар екеніміз, аппликацион гамма терапия, бұл кобальт ионлаштыручы нұрманбай сұпланар екен, 4 мм-дан шқұрық жойлашкен хафлы ұсымаларда қолданылар екен. Аппликацион бета-терапияда болса фосфор қолданылады, ба тері башылық барданан 4 мм гәтші юзаки жойлашкен рак олды қолатларда қолданады. Бұл нейродермитлар, лейкоплакия, эрозиялар, ба бошқалар. Ішке нұрлаш беталарға кірады, бұл бұшлық үшін нұрлаш тұқымачы, ба тізімді радионуклеидті терапия. Нұрлаш дозасыны вақт дәвамында тақсымланыш дегенімізде бұл бір нақзалы нұрлаш. Үзіліксіз нұрлаш, ба фракцияланған нұрлаш. Ба фракцияланған нұрлашта нұрлаш режимлары бұл майда, ұртта, ба ерек дозаларға бұрынар екен, ба нұрлаш ритмі 24 сот сотланар екен. Ба техник жүхозланышқа тұқталаткен бұлсак, түрлі чамана рентген гамма-терапевтик аппаратуралар, бені көріп тұрпыстар, чызықлы тезләткеч, фотон, лардастасы, екі юқоры энергиялы электронлар қосылдылар екен. Бұрда чызықлы күчәйтіргенч, көп қаватлы коллиматор білен. Бұрда үш үлчамылы манабу конформ нұрланышы жалаштырышы құрсатын екен. Бұл түрлі чамана кесімлерді. Синхроциклоратрон құрсатылген байнысы протон нұрланыз генерациясында қолданылар екен. Контакт нұр терапия үшін аппаратларда бұл брахитерапия. Гамма нейтрон нұрлардан пайдаланар екен. Мархамат мана чызықлы тезләткішілер бұшлық үші нұр терапия үшін аппаратлар бұл көрсетті. Ба түрлі чамана брахитерапия үшін аппликаторлар, бұшлық үшін үшін аппликаторлар бұл көрсетті. Гамма нож мархамат аппараты ба кибернай установкасын көрсетілген. Албатта, балашылы нұр дабулаш дамобилігеда дабулашсызам өткеті әткен нұр реакциялар ба албатта дабулашыны талап күрі әткен нұр жарапатлар пайдан болушынды. Енді нұр реакцияларге ұмуми ба махали болушынды. Ұмуми бұл штаханың ұзгарышы, күнгіл айнышы, қансыраш, тахикардия, қондымланышы, лейкопениялар кірар екен. Махалеге терідәге эпителий, гиперемия, эритемалар, органлардаге эзофагия, цистит, пульмонит, аллергиялар кірар. Умуми нұр шикасланышлар, то есть даволанышлы талап кылады, чұқыру ұзгарышлар. Бұл қол ба тізімлардаге морфологик таркыбыны тұрғын ұзгарышлар. А махали нұр шикасланышларға кірар екен, нұрлы лимфостаз, қол ойықларыны филлігі, шылық бардаларыны некроз байырылары, тероосты клетчатканы нұрлы фиброзы, атрофик өке гипертрофик дерматит, пневмонит, индуратив шыр, миелит, ба нұрлы рақлар кірар екен. Енді ұсына болмаген қасалықларында нұр терапия
А сосан кулаш максады бу патологик учёкта трофика джерайонам яхшылар. Бу ялаланыш кама ишиган, секинки чуча петилизациям яхшылар. А сам мушак указывчалыгыны куча итиршик оттудан. Курсатмалар бу турлича касалыкларда, мусолчан бошкалсылар ипек бирмаганда. Ялгланыш чуладан хирургияда еренгник касалыклар. Операциядан кейнге суратлар. Ампутациядан кейінгі орық синдромы. Сүйек бұғын тұзымыны дегенератив дистрофик касалықлары орында. Асак мұшак тұзымыны ялығланыш касалықлар, базы терек касалықларда тұнанлар екен. Усман болмаген касалықларда нұр терапияны қаршы курсатмалар бөлдәген беморды ұмыми орық болы. Сұрын кәлі нұр касалығы, ұткір юқымлы касалықлар. Қоның морфологик тәркібінің тұрғын өзгәріші. Теріні яққол батар қалген ялығланышы. Касалықлары ва мұшқа өзгерішілер. Давылаш принципі. Қанчы ұткер болса, шүнчі кәмір дұрда доза. Мархамат, ұткер жарыларда 0,2-0,3 бір лақсалы доза болады болса, сұрын кәлінде 0,5-0,7 қырық рей. Ва нұрлаш қаптада 3 мартта еткен. Так, кішік дозадан нұрлаш құзатыладыген махалі жарайонлар бұй алғалышке қаршы еткен. Десенсибилизация өлші еткен. Орхны камайши, йоки юколыши, антиспастик, антисекретор, келбой чандықларсыз біттіш, ба бұзылген тропик жарыларны тіклянышы. Мархамат бұл, бұзларыны амалетымызда кепемор, сұрымкәлі сияла дэнин, мархамат нұр терапиядан кейін, бошқа терапиялар елден бермагадан кейін, нұр терапиядан кейін маңа бұзы келі болар екен. Бұл литературадан олынген күйіштен кейін, мархамат, ешқандай келуі чандықларсыз, беморды маңа қандай дамынаса болар екен. Құрып тұрыпсылар, нұр терапияны үстіндіклары чудайым аджойын, ба албатта айнасы қапсыз ұсмаларыны, ба қапсыз бұмаген касалықларында олашты, айнан бошқа ұсма бұмаген касалықлардан, бошқа да олаштан кейін, Йордан бермагандан кейін біздің терапиямыз бұнда йордан берер екен. Шу бұл лекцияны түгетамын. Итбарларыңыз үшін кәтті рахмет.